Кедендік камералардың кедендік тексеру арқылы жүзеге асырудың өзіндік қалыптық ережелері бар. Егер де камералдық кедендік тексеру кезінде кедендік декларацияларда көрсетілетін мәліметтерді тексерілетін тұлға табыс еткен коммерциялық, көліктік және өзге де құжаттарды бақылаушы мемлекеттік органдардың мәліметтерін, сондай-ақ аталған тұлғалардың қызметі туралы кедендік органдарында басқа да құжаттар мен мәліметтерді зерделеу және талдау жолымен жүзеге асырылуы мүмкін. Сонымен қатар камералдық кедендік тексеруді кеден органы орналасқан жердегі кеден органдарының тексерілетін тұлғаға бармастан, сондай-ақ ұйғарымды рәсімдеместен жүзеге асыруы мүмкін. Сонымен қатар камералдық кедендік тексерулер оларды жүргізу кезеңділігін шектелмей жүзеге асырылуы мүмкін. Бұл мәліметтердің барлығы, олардың нысаны, рәсімделу жолдары, олардың уақыты, мерзімі барлық Қазақстан Республикасының кеден ісі туралы кодексте көрсетіледі. Егер де көшпелі кедендік тексеруді кеден орган заң тұлғаның тұрған жеріне және арнайы кәсіпкерлік қызметті жүзеге асыратын жеріне және олардың қызметі іс жүзінде жүзеге асырылатын жерге бару арқылы жүргізу мүмкін. Егер де көшпелі кедендік тексеру жоспарлы және жоспардан тыс жүзеге асырылу керек болса, олда арнайы заңда белгіленген нысанда жүргізілуі мүмкін. Сонымен қатар жоспарлы көшпелі кедендік тексеру кеден органдары әзірлейтін жоспарлы тексерулердің негізінде жүзеге асырылуы мүмкін. Ал ұйғарымға кеден органдарының басшысы қол қоюға тиіс. Ұйғарымның нысаны кеден ісі саласында уәкілетті органның бекітілуі нысанында жүзеге асырылуы мүмкін. Ұйғарым негізінен Қазақстан Республикасының заңнамасына берілген тәртіппен прокуратура органдарында тексерілуге жатады. Сонымен қатар кеден органдарының ұйғарымынан мынадай мәліметтер көрсетіледі. Біріншіден, ұйғарымды кеден органдарында тексеру күні және ұйғарымның номері. Екіншіден, ұйғарымды шығарған кеден органдарының атауы. Үшіншіден, тексерілген тұлғаның толық атауы. Төртіншіден, салық төлеушінің сәйкестендіру номері. Бесіншіден, белгіленген тексерудің мәні. Алтыншыдан, кеден органдарының тексеретін тұлғаларын және кедендік тексеруге тартылған өзге де бақылаушы мемлекеттік органдарды тексеретін адамдардың лауазымы, тегі, аты, әкесінің аты. Ары қарай тексеруді жүргізу мерзімі арнайы, одан кейін тексеру жүргізудің құқықтық негіздері, оның ішінде міндетті талаптары тексеруге жататын нормативтік құқықтық актілердің тізімі көрсетілуі мүмкін, және соңғы тексерілетін кезең. Арнайы кеден органдарының және мемлекеттік бақылау органдарының дерек қорында кеден органдарындағы кеден одағының кеден заңнамасын және де Қазақстан Республикасының заңнамасының бұзылуының ықтималдылығын куәландыратын ақпараттарды талдау, есептеу нәтижесінде алынған деректердің барлығы жоспардан тыс көшпелі кедендік тексеруді белгілеу үшін тапсырылуы мүмкін. Одан кейін кеден одағы кеден заңнамаларының және Қазақстан Республикасының заңнамаларының талаптарының ықтимал бұзушылық туралы куәландыратын деректердің болуы мүмкін, және де тұлғаның, оның ішінде кеден іс саласында қызметті жүзеге асыратын тұлғаның уәкілетті экономикалық оператор мәртебесін алуға өтініші болуы мүмкін. Қазақстан Республикасының кеден іс туралы кодекске сәйкес арнайы кедендік тексеру нәтижелерін рәсімдеу және оның нәтижелері бойынша шешімдер қабылдаудың өзіндік арнайы нысаны бар. Егер де кедендік тексеру аяқталғаннан кейін кеден органдарының лауазымды адамдары тексеру жүргізудің орнын, акт жасау күнін, кеден органның тексеру жүргізген лауазымды адамдардың лауазымын, тегін, атын, әкесінің атын, тексерілетін адамның тегін, атын, немесе тұлғаның заң тұлға болса оның толық атын, немесе тексерілген тұлғаның тұрған жерін, банктік деректемелерін, сәйкестендіру номерлерін, тексерілетін тұлғаның басшысы мен кедендік және қаржылық есептілікті жүргізуге, кеден органдарының алатын кедендік төлемдер мен салықтарды төлеуге жауапты лауазымды адамдардың тегін, атын, әкесінің атын, алдыңғы тексеру және Қазақстан Республикасының кеден заңнамаларын бұрын анықталған бұзушылықтарды жою бойынша қолданылатын шаралар туралы мәліметтер, одан кейін тексерілетін тұлға ұсынған құжаттар туралы мәліметтер, және де Қазақстан Республикасының заңнамалық актісінің тиісті нормаларына сілтеме жасай отырып,
жана кеден іс саласындағы анықталған әрбір заң бұзушылықтардың егжей-тегжейлі сипаттамаларын көрсетуге толық міндетті болып табылады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы заңнамаларына сәйкес кеден органдарының лауазымды адамдарының арнайы кедендік тексеру жүргізу кезінде арнайы рәсімделген құқықтар мен міндеттері көрсетіледі. Егер де кеден органдарының лауазымды адамдары өз міндеттерін жүзеге асыру барысында коммерциялық, көлік құжаттарын, бухгалтерлік есеп және есептілік құжаттарды, соның ішінде тексерілетін тауарларға қатысты электрондық жеткізгіштерді ақпараттар талап етуге, алуға және тексеруге құқығы бар. Одан кейін тексерілетін тауарларға, тұлғаларға, оларға қатысты көшпелі кедендік тексеру жүргізу кезінде тауарларды көрсетуді талап етуге толық құқығы бар. Одан кейін кедендік бақылау мақсаттары үшін есептілікті ұсынуды толық талап етуге толық құқығы бар. Және де Қазақстан Республикасының заңнамаларына сәйкес арнайы кедендік тексеру жүргізу үшін қажетті ұйымдардың шоттарын бойынша ақша қозғалысына қатысты, соның ішінде банктік құпиясы бар ақпаратты және құжаттарды банктерін талап етуге және оларды алуға толық құқығы бар. Заң бойынша арнайы кедендік тексеру жүргізу кезінде кеден органдарының лауазымды адамдары және арнайы тексерілетін тұлғалардың құқықтарын және заңды мүдделерін сақтауға, заңсыз шешімдер мен әрекеттердің тексерілетін тұлғалардың зиян келтіруге жол бермеуге, көшпелі кедендік тексеру жүргізу кезінде арнайы тексерілетін тұлғалардың белгіленген жұмыс режимін бұзбауға, арнайы кедендік төлемдерді жүргізу кезінде белгілі бір құпия мәліметтерді және салықтық, банктік және заңмен қорғалатын өзге де құпиясы бар мәліметтерді жария етпеуге, және де Қазақстан Республикасы заңнамаларына сәйкес арнайы жаңа рәсімделген мәліметтерді қоспаған жағдайда кедендік тексерулер жүргізу барысында алынған және жасалынған құжаттардың сақталуын қамтамасыз ету, олардың мазмұнын тексеретін тұлғаның келісімінсіз жария етпеуге міндетті. Арнайы тексерілетін тұлғалардың арнайы кедендік тексеру жүргізу кезінде құқықтар мен міндеттері бар. Біріншіден, кеден органдарынан Қазақстан Республикасының заңнамаларының кедендік тексерулер жүргізу тәртібіне қатысты арнайы ережелер туралы ақпараттарды сұратуға және алуға. Екіншіден, оның игілігіндегі тауарлардың шығу фактісін, сондай-ақ кеден одағының кеден заңнамасының Қазақстан Республикасының заңнамасы сақталғанын растайтын қолдағы барлық құжаттарды және мәліметтерді табыс етуге толық құқығы бар. Үшіншіден, кеден одағының заңнамасында және Қазақстан Республикасы кеден заңнамасында көзделген арнайы құқықтарды пайдалануға толық құқығы бар. Осы тақырыпқа қатысты арнайы бөлім бұл арнайы сараптама тағайындау. Сараптама дегеніміз не? Сараптама не үшін қажет? Негізі кеден сараптама бұл сараптама жүргізетін ұйымның үй жайларында, сонымен қатар егер де бұл зерттеу ерекшеліктерін не кеден сараптама объектісін жүргізу кезінде ескеріле отырып, қажет болған жағдайда одан тыс жерлерде жүзеге асырылуы мүмкін. Яғни кеден сараптама бұл заң бойынша арнайы белгіленген арнайы үй жайларда немесе орналастырған объектілерді жүргізілуі тиіс. Бірақ та қажет болған жағдайда заңның шегінен шықпай, тауардың жүргізілетін жеріне немесе орналастырған жерінің қолайсыздығына байланысты өзге де арнайы орындарда жүргізілуі мүмкін. Егер кедендік операциялар жасау кезінде туындайтын мәселелерді түсіндіру үшін арнайы және ғылыми танымдар талап етілетін жағдайларда кедендік сараптама тағайындалуы мүмкін. Кеден сараптаманы кеден органдары тағайындайды және де кеден сарапшылар оның өзге де уәкілетті ұйымдардың сарапшылары жүргізуі мүмкін. Заңға сәйкес арнайы сараптама тауарларға, оның ішінде көлік құралдарына, одан кейін кедендік операциялар жасау кезінде қажетті кедендік, көліктік, коммерциялық және өзге де құжаттарға, оларды сәйкестендіру құралдарына қатысты тағайындалуы мүмкін.